Kazakistan'a kenet kelgen karjı kıyındıkları ekinşi dengeli banklerde nesiye sayasatını özgertuge mäjbirledi. Öytkeni banklerdin nesiye retinde taratıp, kaytara almay otırgan karjısı 4 trilyon tengege juuktagan. Eger bulay jalgasa berse, bul karz kösetset. Al onun zardabı aytpasa da tüsinikti. Soğan oray Ulttık Bank nesiye beru sayasatına özgerister engizdi. İzmenenie v zakonodatelstve. 1-ci sәуірден бастап Ұлттық банктің қаулысы күшіне енеді. Енді тұтынушының банктерден алған қарызы орташа кірісінің жартысынан асып кетсе, несие берілмейді. Біз бұл бастаманы қолдаймыз. Яғни несие алушының соңғы 6 айдағы кірісімен бірге басқа банктерден алған қарызы анықталады. Алайда кепілдіксіз несие беруді шектеу халық үшін тиімсіз дейді банкерлер. Яғни балаларын оқытуға, емделуге мүмкіндіктері шектеледі. Елімізде тұтынушылық несие көлемі ішкі жалпы өніммен салыстырғанда 10%-ды құрайтынын ескерсек, бұл аса жоғары көрсеткіш емес дейді олар. Ограничения, связанные с ростом потребительского кредитования. Тұтынушылық несие беру шектелсе, банктер тұтынушы портфеліне қарсы капитал қорын сақтауға тырысады. Ол шыңға ұшыраған жағдайда оның орнын толтыру үшін қажет. Ал капитал қорын ұстап тұру банктер үшін көп қаржын талап етеді. Ал оның соңы несие пайыздарының артуына келеді. Экономист Мирверт Махмутова Ұлттық банк несиеге шектеуді 10 жыл бұрын бастау керек еді дейді. Өйткені банктер беретін несиенің орташа пайыздық мөлшерлемесі 20%-ды құрайды. Ал аса жоғары пайыздық мөлшерлемемен алған несиені халық қайтара алмайды. Сондықтан оны керісінше төмендету керек. Бізде азаматтың табысы орта деңгейде, бүкіл экономикада 100 мың теңгеден сәл артық налогын алып тастадық дегенде, енді 100 мың қолға қалса, онда оның ай сайын банктің процентін төлеп отырған шығыстары 50 мың теңгеден артпау керек. Жалпы бұл идея менің ойымша оншалықтай бір әсерін қоспайды, себебі бізде банктар ең біріншіден өзінің жоғары деңгейдегі проценттарын қайта қарамаса. Ал 11 ақпанда орын алған девальвация халықтың теңгеге сенімсіздігін арттырды. Салдарынан теңге депозиттері күрт азайды. Тығырықтан шығу үшін теңгелік депозиттің сыйақы мөлшерлемесі тағы 1%-ға арттырылып, ол 10%-ды құрады. Бұл банктер үшін қосымша шығын әкелері хақ. Бірақ банкерлер бұл шараның уақытша қолданылғанына сенімді. Кейін бұрынғы пайыздық мөлшерлемелер қайта қалпына келеді. Әлия Алмаутова, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.